Солтүстік Америкалық еркін сауда аймағы Мексика үшін тиімді болмаса, билік келісімнен бас тартады. Бұл туралы Мексиканың сыртқы істер министрі мәлімдеді. 1994 жылда құрылған бұл сауда келісімі Канада, АқШ, Мексика арасын жақындастыруға септесіп келген еді. Алайда бұған дейін АқШ президенті Дональд Трамп одақ келісімін қайта қарауға жеттігін, тіпті Құрама Штаттарға түсетін пайда артпаса одан шығуда мүмкін екенін ескерткен болатын. Айта кетейік, өткен бір жыл ішінде АқШ пен Мексика арасындағы тауар айналымының құны 500 миллиард долларға жеткен. Енді еркін сауда айналымы келісіміне өзгерістер енгізіліп, тауарлар үшін алым салық артса, екі мемлекеттің кәсіпкерлеріне де ауыр соққы болар анық. Дегенмен Веде Гарай АқШ-тан теріс айналса, Қытаймен әріптестік орнату мүмкін екенін айтты. Еркін сауда аймағы болған соң барлығы еркін болуы тиіс. Мексика ешқандай тарифтер мен жеңілдіктерді қаламайды және қолдамайды да. Егер бұл одақ бізге тиімсіз болса, келісімнен бас тартамыз. Менің ойымша, Қытайда да алып нарық бар. Экономикасы да үлкен. Сондықтан біздің даму көкжиегіміз осы жермен шектеліп қалмаса анық.